Бабадан балаға мирас болып келе жатқан Сайын Сахараның сұлу үнін Ән домбыра бағдарламасынан тыңдайсыздар. Әйгілі күйші, композитор Аққыз Ахметқызының шығармашылығына арналған бағдарламаны Ән домбыра бағдарламасын біз әрқарай жалғастырамыз. Ал енді Сәрсенғали аға, сіздің жиған қорыңыздан мына Аққыз анамыздың бұл енді өте сапасы нашарлау екен. Өзінің орындаған өз дауысы әнін, одан кейін өзінің шертіп отырған күйін естіп қалдым аға. Бұл енді әлбетте үлкен олжа. Осыныңыз әлбетте сапасын көтермейді. Бұл бізге қалай жетті? Жаңа Аққыз анамыздың туған жиені Болат Тәкішев маған осы Аққыз анамыздың өзінің айтқан бір әні, сосын кейін өзінің шерткен бір күйін тауып жіберді. Сосын кейін тыңдап көрдім, ғажап. Эфирге жарамаса да ол кәдімгі тыңдарлықтай сапасы бар. Ғажап шертіс. Сонда мен байқадым, мына бүгінгі жаңағы Мағауия Хамзинді шәкірті деп отырмыз ғой. Мағауия Хамзин қазақтың қандай әйгілі күйшісі, сол кісінің шертісі. Одан кейінгі мына Әпике Әбенованың шертісі, одан бергі мына Шәмші Еренбековтің шертістерінде бәрінде осы Аққыз анамыздың шертісі бар екен негізі. Үлгі болған екен. Содан кейін мен Болат Тәкішевтен сұрадым, сізге бұл қалай түсті? Мына таспалар. Сөйтсем, бұны жазған мына Балқаш қаласында тұратын Қуандық Сәден деген ағамыз деді. Ол кісі кезінде 17-18 жасында жазған екен, сол күні бүгінге дейін сақтаулы екен. Сол кісіден алдым деді. Сосын ол кісінің кәдімгі телефонын алып Қуандық Сәденмен хабарластым. Сөйтсем, қай кезде қалай кездескен жайлы ол кісі жаңағы Жарқын ағамыз сияқты, Шәміл ағамыз сияқты бір керемет естелік әңгіме айтты. Соны қазір тыңдасақ. Тыңдармандарға сынайық. 1979 жылдың жаз айы болатын, шілде айы. Сол кезде ораза айы. Аққыз апамыз сол жылы біздің Жамшы сапозы бірлестік бөлімшесі деген ауылда тұратынбыз. Соларға қонақ болып келді. Сіңілдері Әзиза мен Қалима апамыз жылда келетін, сол кісілерге амандасуға келген екен. Жылдағы енді ауылдағы ағайындардың дәстүрі ғой. Жылда бір малын сойып, Әзиза апамыз бен Халима апамызды әкемізбен шешеміз шақырды. Сонда Әзиза Аққыз апамызды қосша шақырдық. Дәмшілік болғаннан кейін жаңағы Аққыз апамыздан күй сұрадық. Ол кісі күй тартып берді үйдегі домбырамен. Соңынан жаңағы Халима апамыз бен Әзиза шешеміз қолқа салды Аққыз апамызға. Бұрынғы ертеде бір шығарған әніңіз бар еді ғой, соны айтып беріңізші деп. Бұл кісінің әкелерін Ахметбай деген кісіні 1928 жылы Қостанай жаққа жер аударған ғой, сонда шығарған әні бар екен. Сол әнді де біз бірінші тыңдадық. Сол кезде жасым 82-83-ке келді деп өзі жаңағы айтты да, осы әнді орындап берді Қайран бауырым деген. Менен жүйдегі магнитофонға сол жазып алдық сол жолы біз. Сол лента магнитофон күні бүгінге дейін менің қолымда сақтаулы тұр. 15 жылдай бұрын дәстүрлі әнші Дәуренбек Әркеновке бір тыңдатып, осын сен айтсаң қалай болады екен деп сол әнді орындап жүр қазір. Сонда жазылып алған күй, күйдің атын сұрамаппыз сол кезде. Әннің аты енді Қайран бауырым. Қайран бауырым. Қайран бауырым. Енді біз қазір осы екі таспаны Қайран бауырым әнін, содан кейін мына өзінің тартуындағы күйді тыңдармандарға ұсынып көрсек. Иә. Бір қысқа ғана өзім ғана ұсынып көрейік бұл жерде. Қанша дегенменен Аққыз анамыздың өзінің үні ғой, дауысы. Әрине. Шіркінай, шынымен енді үні мөлдіріп ақ тұр екен, бірақ енді жасы келген кезде жазылған дүние болу керек бұл. Иә, жалпы Аққыз анамыздың мына өскен өңірі, осы арқа төңірегінде Аққыз анамыздың күйшілігі менен әншілігін қатар айтады. Әншілігі кем түскен еді демейді. Соған қарағанда сол сөз рас, міне әншілігін көріп отырмыз мынау, дауыс асқақ, мөлдіреген қандай дауыс. Осы бетте енді ізін суытпай Аққыз анамыздың өз шертуінде бір жақсы күйін тыңдайық.
жалпы енді жазылған дүние ақшырына өте ескі болғанмен аққыз анамыздың қағысын шерту мәнерін барлығын алуға болады екен. Иә, бәрі көрініп тұр, мына саусақтың қуаттылығы, мына сұқ саусақтың шертуі, мынау көсіп шертуі, көрдіңіз бе, бәрі көрініп тұр. Ал енді қазір осы хабар барысында аққыз анамыздың бір шәкірті Әпике Әбенованың күйін тыңдаймыз, сонда осы шертістердің ізін көреміз біз. Ал енді жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, дұрыс айтасыз, күйшілігімен қатар әншілігі де өзінің күйшілік өнерімен кең еді. Кең болған. Иә. Жаңа дауысын естіп жатырмыз, шыныменен де мөлдіреп тұр. Енді осындай бір керемет күйлерді тудырған аққыз анамыз ән шығарғаны бұл белгілі дүние. Әрине. Мүмкін емес ән шығармауы. Енді аққыздың әні деген атпен біздің алтын қорымызда бар екен. Жаңа айтып жатты Қали Байжанов, сонымен қатар Манарбек Ержановпен жақсы аралас құралас болған екен, ән үйренген екен деп. Сол кезде мына Манарбек Ержанов атамыз аққыз анамыздың өзінен үйренген болу керек, алған болу керек осы аққыздың әні деген тамаша әнді. Дәл қазір тыңдармандарға осы манекен орындауында тартып етейік. Аман бол амалған шаңай.